Құрметті туысқандар, жоғарыда Қазақстан патриот атты қимылымызға лайықты азаматтарды көрсету мақсатында Сармық әулетімізден шыққан облыстық, республикалық тіпті әлемдік деңгейдегі сыйлықтарға дейін ие болып, еліміз үшін елеулі үлес қосып жатқан таңдаулы азаматтарымызды ортаға салып отырмыз. Амангелді Арынұлы аудан облыс көлемінде өткен ұлтымыздың әдебиет көркемөнер байқауларына қатынасып 18 рет марапатталған. Дойбы ойнау бәсекесіне қатынасып бас бәйгесін жеңіп алып 3 дүркін төс белгісімен сыйланған. Серганби ауылы ақын, композитор, күйші. Арғы бетте аймақ, облыс, өлкө дәрежелі айтыстарға 20 жыл бойы қатынасып, сан мәрте бас жүлдені және бірінші, екінші дәрежелі сыйлықтардың иегері болған дарабоз. Ата жұртқа келгеннен кейін де түрлі әлеуметтік жұмыстармен ұлтымыздың руханиятына қосқан үлестері үшін марапатталып келеді. Ғабит Тұрсынбекұлы Көкжал деген лақап атымен белгілі. Ережесіз жекпе-жектің әлем чемпионы, 8 кезекті алтын белдіктің иегері, 22 дүркін жекпе-жектің жеңімпазы болған аяулы азаматымыз. Сайрагүл Сауытбайқызы бейбітшілік, әділдік, адам құқығы, гендерлік теңдік, әйелдер құқығы үшін күрескен жеңімпаз. Өмірін қауіпке тіккен әйелдерге ақш мемлекеттік департаменті жағынан берілетін халықаралық сыйлықтың иегері. Сыйлықты Сайрагүлге ақш-тың мемлекеттік хатшысы Помпео мен ақш-тың бірінші ханымы Мелония табыс еткен. Арзугүл Қайыңбекқызы арғы бетте аймақ, облыс, автоном район көлеміндегі ақындар айтысының жүлдегері, өлкөлік мәдениет қайраткері болған. Қазақстанға келгеннен кейін де республикалық, халықаралық ақындар айтысының жүлдегері болып, өткен жылы ұлттық арнаның Таңшолпан бағдарламасында арнайы таныстырылып, жұртқа танымал болған өнер иесі. Аягүл Қыдырбайқызы педагог, композитор, әнші, республикалық, облыстық сыйлықтардың иегері, дарынды жас. Қазірге дейін өнердің әр қырынан көрініп, 20-дан аса ән жазып, сыйлық сахнасынан орын алып, 30-дан аса түрлі сыйлықтарды қанжығасына байлап үлгерді. Аягөз Серікқызы ақын, Қазақстан Республикасы биология ғылымдарының кандидаты. Арғы бетте облыс және өлкө дәрежелі ақындар айтысының 2-ші дәрежелі жүлдегері, әрі автоном районның мәдениет қайраткері атағын алған. Қазақ еліне келгеннен кейін Қазақстан Республикасы көлемінде өткізілген 8 реткі халықаралық жарыстың бас жүлдесін, 30-дан аса республикалық ақындар айтыстың 1-ші, 2-ші дәрежелі жүлделерін жеңіп алған. Айдар Бексадығұлы қазақ тарихы мен археология саласына сіңірген еңбегі үшін республика көлемінде бірнеше рет марапатталған. Өткен жылы археология ғылымын зерттеу жөнінде ағылшын тілінде жазған ғылыми мақаласы аса жоғары дәрежеде бағаланып, қазақ тарихына енген. Өткен жылы қоғамдық еңбекке қосқан үлес үшін Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев өз қолынан өрден тағып марапаттаған. Рина Шалқарқызы Қазақстан Республикасы Тәттімбет атындағы музыка академиясының түлегі. Қазірге дейін республика көлемінде мектеп жағынан түрлі жарыстарға қатынасып, 1-ші, 2-ші дәрежелі сыйлықтардың иегері болып 12 рет сыйланған. 2021 жылы Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойына орай өткізілген дарынды жас ғалым атты республикалық ғылыми жобалар байқауында 1-ші дәрежелі орынды жеңіп алған дарынды жас өнерпаз. Баура Ерланқызы республикалық түрлі ән байқауларында 4 рет 1-ші орын, 2 рет 2-ші орын, облыстық және қалалық ән байқауларында 8 рет 1-ші орын, 10 рет 2-ші орынға ие болып марапатталды. Жалпы қазірге дейін 30-дан аса сыйлықтың иегері болып келеді. Және өткен жылы республикалық үздік 100 оқушының ішінен талданып, топ жарған атты республикалық журналдың мұқабасына арнаулы таныстырылып, болашағынан зор үміт күттіріп отырған дарындыларымыздың бірі. Нұрбол Кімінгелдіұлы республика бойынша айбын әскери патриоттық жастар жиыны жарысының іріктеуінде десанттық шабуылдаушы әскери бөлімдер арасында сайыста өз шеберлігімен ерекше көзге түсіп, 1 рет бас жүлде, 2 рет арнайы жүлде, қала бойынша 3 рет арнайы жүлдені жеңіп алған болса, жақында 2023 жылы 6 айда халықаралық айбын әскерлер арасында зыл темір көтеруде бас жүлдені жеңіп алды.
Жалпы халықаралық республикалық жарыстарда өзінің мықтылығын көрсетіп, төс белгімен мадақталып, ағалап алға шығып келе жатқан жастарымыздың бірі. Шапағат Айқынұлы қала бойынша жас жеткіншектер арасында өткен каратадан 4 рет орденмен мадақталған және мәнерлеп өлең оқу, өлең жазу байқау бойынша 30-ға жуық сыйлықтың иегері болған. Айару Кімгелдіқызы қалалық жасөспірімдер арасында өткен каратадан өткен байқауда 2 рет екінші орын және 1 рет қазақ тілінен өткен ұлттық интернат олимпиадасының республикалық жүлдегері, 2 рет республика бойынша өспірімдер арасында каратадан өткен байқауға қатысып, сертификатқа ие болған. Нартай Серікжанұлы қала бойынша өткен балалар жеңіл атлетика жарысына қатынасып, 2 рет ағалап алға шығып төс белгімен марапатталды және 2 мәрте екінші дәрежелі жүлдегердің иегері болып сыйланған. Әрі оқушылар арасында өткен ән байқауына қатынасып, болашағынан зор үміт күттіруде. Шуақ Ерсінқызы балалар шығармашылығы, мәнерлеп өлең оқу және дарынды балалар байқауынан көптеген түрлі бәсекеге 39 рет қатынасып, Астана қаласы бойынша 9 рет, 3-ші орын, 1 рет 2-ші орын, халықаралық байқаулар бойынша 3-ші дәрежелі сыйлықтарды жеңіп алып, Қазақстан Республикасы көлеміндегі 100 үздік оқушының санатына еніп, еңбектері республикалық үздік балалар жобасында арнайы жарияланды. Алуа Ерсінқызы Абай оқулығы атты балаларға арналған байқауда ерекше шығармашылық дарынмен көзге түсіп 1-ші орын, Мұқағали оқулығы атты байқауда 1-ші орын, Астана қаласы бойынша өткен түрлі байқауларда 2 рет арнайы жүлде, 1 рет 1-ші орын, 1 рет төс белгімен марапатталды. Сонымен бірге республикалық жарық жұлдыздар байқауында ерекше көзге түсіп, бас жүлдені жеңіп алған дарынды ізбасарларымыз. Қадірлі туысқандар, 17-ші орында өздеріңізге таныстыратынымыз Зерде Жеңісқызы. Ол Алматы қаласы Чайковский музыкалық колледжінің қылқобыз мамандығы бойынша 4 жыл оқып, республика бойынша 20 рет 1-ші дәрежелі, 3 рет халықаралық байқаудың жеңімпазы болған зерделі қызымыз. Қазір қызыл дипломмен оқуын тамамдап, Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясына түсу алдында тұр. Құрметті ағайындар, жоғарыда аталған марапат иелерінің ішінен қазақтың үлкенге құрмет, кішіге ізет дейтін қасиетті дәстүрін көзде ұстай отырып, біз барлығымыз Амангелді Арынұлына жол берген едік. Мінекей біздің ойлаған ойымыз орындалып, Амангелді ағамыз кеудесіне жарқыраған медалын тағып шыға келді. Құрметті жанкүйер жақындарым, бұл марапат иелеріне барлығымыз ортақ мақтанышымыз деп, қуанышымызға қошамет, шаттығымызға шашу ретінде әпеке ағаларымызға алғыс, балаларымызға баталарыңызды беріп тілеулес болуларыңызды үміт етеміз. Сонымен бірге жол болды ішіндегі әр қайсы атамыздың әулетінен шыққан танымал марапат иелерін ортаға салу арқылы жалпы болашақ ұрпақтарымыздың көптеп шығуына ықпал етсе екен деген ойдамыз. Соңында әңгімеміздің нүктесін Серік Әнбияұлы ағамыздың өлеңімен тоқтатуды жөн көрдік. Бабалар неткен биік біліктеді, ел үшін сарып болған тұнық тері, атой сап жауларының десін басып, аспанды ақ туымен тіліп келді. Тарихтың тезіне сап дара шыққан айтулы тұлғаларын іріктеді, әр басқан алтын ізін артқа тастап, болашақ ұрпағынан үміттенді. Бабалар аманатын арқалауда халқымның осындай қыз жігіттері. Жерімнің шабыт беріп шыңғыздары, көгімнің секілденіп жұлдыздары. Отауыз айыр көмей арлан жігер, елімнің осы емес пе ол қыздары. Лаулаған бойында күш жыр отындай, бұны да тыңдарман біл отырғай. Таң жарықтың сөзімен айтар болсам, қызырлы ел ұрпағы мін осындай. Ардақтап ата дәстүр салтымызды, айшықтап ұлы өнер нарқымызды, арттағы ұрпақтармен жалғасуда бабаның салып келткен алтын ізі.